Үш. Теперь Бабур Шах оригинал. Енді Бабур Шах оригиналын ұрамыз, қараңыздар. Мына картаны түсіндірғанымыз, бұлар подделкалер. Мына оригинал. Бұл тасты сындыру мүмкін, сынбайды. Этот лопату сейчас камень может сломать, но сам не сломается. Міне, оригиналында қараңыздар. Бабур Шах фермер деген жазу болады, ол оригинал болады. Подделкалер мынандай болады. Қараңыздар. Қазір Өскемен қаласына дилерство жіберіп жатырмыз. Міне, полный бригадир артты. Астана қаласында дилерствосы бар. Қазақстанның басқа қалаларында әлі дилерство жоқ. Бірақ дилерствоға адам іздеп жатырмыз. Дилерствоға қаласаңыздар, оптовый клиенттер маған связьға шықсаңыздар болады. 8 747 150 50 94 номеріне хабарласыңыздар.